Армысыз құрметті көрермен, эфирде Адал Азамат, Адал Еңбек бағдарламасы. Біз кезекті кейіпкерімізге келдік. Бұл жолғы кейіпкеріміз Ақхалатты Абзалжан. Ал оның мамандығы қандай, атқарып жатқан жұмысы, еңбек өтілі қанша, толығырақ білу үшін арнадан алыстамаңыздар. Бүгінгі хабарда соның барлығын баяндайтын боламыз. Ендеше біз бастаймыз. Ақылатты абзал жан атану, білімділікті ғана емес, жүректегі батылдық пен төзімділікті қажет етеді. Дәрігер деген кең ұғым, қастерлі мамандық. Бұл мамандық иелерінің жауапкершілігі де атқаратын жұмыстары да ауқымды. Әрбір жанның дертіне шипа іздеп, сауығып кету үшін барын салады. Мен осы Түркістан қаласына ең алғаш рет 2013 жылы келгем, 2017 айында келгем жұмысқа. Ең бірінші осы жерге жұмысқа келген кезімде осы біздің емханамызда орын болмай. Мына жерде шаға 30 жылдық деген бар ғой. 30 жылдық шаға амбулаториясы мына жолдың бойында. Сол 30 жылдықта 0.75 ставкамен акушер-гинеколог қызметін бастағам ең бірінші. Сол жерде бір ай жұмыс жасап, одан кейін біздің өзіміздің Түркістандағы үлкен әйелдер кеңес алу бөлімі деген бар. Сол жерде бір декретке кеткен гинекологтың орнына ауысып келген болатынмын. Ең алғашқы рет. Сол 2010-нан бастап, мен үш жерде жұмыс жасадым. Осы әйелдер кеңес бөлімінде аймақтық дәрігер болып жасадым. Осы шаға ауылында 0.5 ставкада жұмыс жасадым. Және МКТУ университетінде мұғалім болып сабақ беріп бастадым. Сол ең алғашқы рет. Содан бір жылдың көлемінде осы әйелдер кеңес алу бөлімінде аймақтық дәрігер болып істеп жүрдім. Учаскелік хлопзавод деген аймақта. 2012 жылдан бастап мен әйелдер кеңес алу бөлімінің меңгерушісі қызметіне тағайындалдым. 2012 жылдан бастап былайша айтқан кезде күн түн жұмыс жасадық қой. Без выходных, без ночи, без сна и без праздников дейді ғой. 2012 жылдан бастап 2015-16 жылға дейін осы әйелдер кеңес алу бөлімі және осы Түркістан қаласында рай гинеколог деген районный гинеколог болатын тұғын. Сол главный районный гинеколог болып қосымша қызметін атқардым. Сөйтіп істеп жүріп өзіміздің жаңа МКТУ-да да осы акушер саласынан сабақ берген 4-5 курс студенттеріне. Ортасында плюс еще дежурство алып тұратын тұғын жаңағы практикадан қолды үзбектеп. 2016 жылдан бастап осы біздің Түркістан қалалық емханасына ана мен бала өмірін қорғау деген бас дәрігердің орынбасары қызметіне тағайындалдым. 2024 август айына дейін сол жерде жұмыс жасадым ғой. 2024 август айында өз еркіммен жұмыстан кеттім, яғни денсаулығыма байланысты. Тіршілік үшін судың маңызы қандай жоғары болса, адам өмір үшін ақхалатты абзал жандардың рөлі өте жоғары. Адам өмірін құтқарып, екінші өмір сыйлап жатқан ақхалатты абзал жандардың еңбегі жоғары, өлшеусіз. Медицина деген ол өзі оңай ойнайтын нәрсе емес, бұл адамның өміріне жауап беретін сала ғой, былай айтқанда. Соның ішінде акушерство, гинекология деген акушер-гинеколог болу үшін ең бірінші сізге қайсар мінез болу керек и білім болу керек. Акушер-гинекологтардың жұмысы өте қиын. Поликлиника саласы болсын, родильный болсын, жалпы акушер-гинеколог ол от пен қанның ортасына жүретін адамдар, басқа дәрігерлердің айырмашылығы. Не себептен? Себебі бұл жерде біз бір адам емес, екі адам өміріне жауап береміз. Акушер-гинекологтардың аузы, қолы, басы бірдей жұмыс жасау керек. Баспен ойланып, ауызбен сөйлеп, қолмен жұмыс жасау керек. Акушер-гинеколог этими отличается. Потому что ол кісілерде бізде мысалы акушер-гинекологтарда әйелдер мен жүктілермен жұмыс жасағаннан кейін түрлі жағдайлар болады. Біреуден қан кетеді, біреудің баласында ішіне проблема болып жатады, өзінің денсаулығында сыр беріп жатады. Дұрыс па? Қазір білесіз ғой, населениеда 70% населениенің өзі денсаулықтарында бір қандай да патологиялар бар. Қазір
көпшілігі скрининг өтпейді. Жыл сайын өтетін скрининг өтпейді көпшілігі. Мысалы, жылына екі мәрте әйел адам өзі скрининг өту керек. Несе жүктілікті жоспарлау керек, жүктілікке дайындалу керек. Ол біздің ана менталитетке сай бұл нәрселер қазір бізде ақсап жатыр десек болады. Соның ішінде бізде өте көп ситуациялар болады. Қиын күндер бұл ауыр халдегі әйелдер. Ол ең акушер-гинекологқа қиындық туғызатын бұл ауыр халдегі жүкті әйелдер. Поликлиниканың гинекологы болсын, родильный не себептен себебі сахарный диабетпен әйел келуі мүмкін жүкті әйел. Иә, бұл әйелге мүлдем тууға болмайды, немесе өміріне қауіп төніп жатыр. Мысалға, комаға түсіп қалуы мүмкін, сахары көтеріліп кетуі мүмкін, тағы басқа сондай проблема. Жүректерінде проблемалары бар әйелдер, жүрегіне операция болған әйелдер, немесе миында ісігі бар әйелдер, ондай көп қой, үлкен асқынып кеткен варикозы бар әйелдер, немесе эпилепсия судорогы бар, күнәра бір күнде 2-3 рет кешін құлайтын әйелдер бар жүкті. Оларға жүктілік қауіпті, да? Жүктілік, жүкті болу және босану оларға қауіп тудырады. Мен акушер-гинекологтар сондай пациенттермен жұмыс жасаймыз. Жүкті әйелдерді айтады ғой, қазір бомба. Почему? Потому что жүкті әйелдерден не күтетініміз білмейміз біз. Қазір көрініп кетті, шыққаннан кейін үйіне баратқан жолда не болып қалатынын біз білмейміз. Ал оның бәріне бізде осы акушер-гинеколог дәрігерлер жауап береді. Медицина саласында 15 жыл еңбек ету, екінің бірінің қолынан келе бермесі анық. Динара Бердіқұлова елге елеулі қызмет жасай отырып, өзінің жеке клиникасын ашуды жөн көреді. Әрине, үлкен әрі заманауи техникалармен жабдықталған клиника ашу оңай болмаса анық. Басында әртүрлі қиындықтарға тап болғанын айтып, өткенге бір саяхаттап қайтты. Бұл клиниканың бастамасы бұрын мен осы біздің емханамызда рак алды ауру дейді, патология шейки матки дейді, яғни фондық рак алды эрозия, эктопия деген сияқты әйелдерді емдеуден бастағам. Ол 2010 жылдан бастаған тұғым. 2022-2021 жылдан бастап біздің емханамызда 3-4 айдай сондай жұмыстар жүргіздім. Сол жұмыстардың біздің емханамызға менің жүргізген емшараларым, бұл шет мемлекеттен алып келінген емшаралар тұғын. Біздің емханамыздың протоколына, біздің еліміздің протоколына сәйкес келмегеннен кейін мен өзім жеке кабинет аштым. Ең бірінші жеке кабинет фитнес залдан бастаған мен. Первый фитнес залда 15 квадрат метр жерді арендовать етіп, сол жерден күнге жұмыстан кейін сағат кешкі 6:30 мен 8:30 ортасында әйелдерді қабылдайтын тұғын. Ешқандай оборудованием жоқ, бір креслам бар және мен бармын. Одноразовый инструменттерім бар. Сол жерде 6-7 айда жұмыс істедім. Мен сол условияда. Ол жер кішігірім болғаннан кейін барып, ана Жетісу деген білесіздер ғой. Жетісу деген баня бар үлкен. Соның екінші этаж бұрын поликлиника болған екен. Ибн Сина соның төбесінен 2 кабинет арендовать еттім. Сол бір жылдың ішінде мен жеткен сол бүтін жетістігім болды. Сол жақта 1,5 жылдай жұмыс жасадым. Жұмыс жасағанда енді бұл өзіміздің еңбегіміз ғой. 15 жылдық білім арқасында былай жатқанда маған Қазақстан түкпір-түкпірінен келеді әйелдер емделуге. 3 жылдың көлемінде өзім жеке клиника аштым. Ең бірінші бұл жеке клиниканы мен 3000 теңгемен бастағам. Негізі осы частный жұмысты мен жеке әйелдерді емдеуді небәрі 3000 теңгемен бастағам. 3000 теңгеден 300000 теңгеге жетіп, 300 мың теңгеден кейін клиника ашуға бет бұрғам. Қазір енді бұны бәрін айтатын осы сағаттар керек. Бұл енді ішімге сенбейтін история ғой. 3000 теңгеден 30000-нан 300000-нан қайтып бастайды дейді жұрттар. Миллиондар салып клиникасын зорға жүргізіп жатыр деп, иә. Бұл жерде ақшада емес, бұл жерде сіздің біліміңізге байланысты. Егер де әйелдер жасылап емдесеңіз, әрине бір жетістікке жетесің ғой енді. Бүгінде Динара Бердіқұлованың жұмысына келген жандар дән риза, дертіне шипа тауып, көптен бері айыға алмай жүрген ауруларынан айыққандарын айтып, алғыстарын білдіруде. Сұңқар клиникасына келу себебім басты, мен жаңағы инстаграмнан қарап отырып, көп деген отзывтарды көрдім. Мен өзім проблемам эрозия болатын. Сол эрозияны қанша жерден емдедім мен, бірақ нәтиже болмады. Енді келіп жүргеніме 4 курс болды. Нәтиже жақсы. Бұл жерде ең басты ерекшелігі бірінші жаңа таптаза, уютный, жайлы. Құралдардың барлығы жаңа аппараттар. Мамандардың жұмысы кіргеннен жаңағы жылы
қатынас, мысалға, уже танып алған, қалай сіз келдіңіз ба, деп жылы қарсы алады. Қанша жерге барып атырмыз. Нәтиже болмағандықтан іздеп осы жерді арнайы келдім. Я бізде қазір білесіздер ия, соңғы 2015-мен салыстырғанда 2024-те қазір рак аурумен ауыратын әйелдер көп. Білесіздер, COVID вирус. COVID-тан кейін мына жатыр мойны опыры деген өте қатты көбейіп жатыр. Бір жыл, бір күнде біздің елімізде екі әйел осы жатыр мойны обырынан қайтыс болып жатыр. Күніге екі әйел. Есептей беріңіз, бір жылда қанша әйел қайтыс болады. Бәрі жас аналар, туу жасындағы. Туу жасындағы деген сол 15 пен 49 жасын аралығындағы әйелдер. Соған не себеп? Ең мына қазіргі осы біздің населениенің проблемасы, мынау өтірік коуч, психолог және блогерлар, Instagram, TikTok дегендер. Ол бірінші біздің әйелдердің жауы десек болады. Екінші әйелдердің самолечение дейді, өздігімен ем алу. Бір семьяға ана керек қой, дұрыс па? Ол күйеуіне әйел керек болмаса да, оның бала шағасына оны бағып қағатын ана керек. Сол себептен қазір рак ауруынан әйелдер көп өліп жатқаннан кейін барып, әрбір әйелді біз скрининг өтуге шақырамыз. Осы біздің клиникамыз сол рак алды ауруларды емдеумен айналысамыз. Мен 15 жыл бойы сол рак алды ауруларды емдеумен айналысып жатырмын, былай айтсақ. Қазір көзді жұмып емдейтін болдық қой, соның өзіне біз қорқамыз. Себебі күннен күнге бұрын, мысалға, элементарный эрозияның өзі 10-15 жыл әйелдер жүре беретін болса, қазір 5-6 айда рак қайналып кетіп жатыр. Міне, осы біз статистиканы ала отырып, барлық әйелді жаппай скрининг өтуге шақырамыз. Енді бітіріп жұмыс істеген дәрігерлерге айтатын ақыл кеңес, бір жерде отырмау керек. Мысалы, поликлиника жұмысқа кіреді деген бәрі сол участковый сетте аймақта қалып кетеді, ары қарай не развивается былай айтқан кезде. Білім жерін жетілдірмейді, себебі уақыты жоқ. Түске шейін приемға қабылдайды, түстен кейін көше аралайды. Дұрыс па? Одан кейін доучетниктермен жұмыс жасайды. Негізі соған менің көзқарасым жастар қазір олай отырмау керек. Қазір әрбір жастардың өзінің блогы болу керек та, участкалық аймақтан бөлек өздеріне жеке блог ашып, сонымен жұмыс жасау керек. Мысалға көп қой сала, нутрициология, дұрыс жаңа питание бойынша, немесе онлайн консультациялар түрлі-түрлі, немесе жаңағы дәрігерлік фитнес дегендер бар, сондай сияқты қосымша жұмыстарды атқарған жөн, себебі ол солай өз-өзін жетілдіреді. Ал енді бір аймақта отыратын болса, оны сол аймақтан баса ешкім танымайды. Бағалай білген жанға медицина қызметкерлерінің тұғыры таймас биік тұлға. Жалпы медицина қызметкері болу адамға жарық сыйлау деген сөз іспетті. Сондықтан тек ісімен ғана емес, жүрегімен емдей білетін ақ халатты абзал жандар көп болса екен дейміз. Мінекей құрметті көрермен, жалпы Динара ханымның жұмыс барысымен таныстық. Өз айтып өткендей, 3000 теңгемен басталған дәл осы жұмыс бүгінде өзіндік бір үлкен клиникаға айналып, еліміздегі таңдаулы құрылғылармен барлық емдік шараларын жалпы Түркістанның тұрғындарына, қала қонақтарына көрсетіп жатыр деп айтсақ болады. Міне нағыз адал еңбек. Бүгінгі хабарымызда осындай керемет жанның жұмыс барысымен, еңбек жолымен таныстық. Келесіде бұдан да қызықты кейіпкердің жұмыс барысымен сіздерге таныстыратын боламыз. Сондықтан әр шаңырақта Түркістан телеарнасы қосулы болсын. Аман, сау болыңыздар.